басына ниет етіп барлық еңбек етіп жатқан мынау үш коллектив Айгүл бар. Айгүл төрт коллектив. Иә, төрт коллектив. Айсағали, не бата, Нұрбек көмекке бәрі жігіттердің бәрі. Барлығыңызда еңбектеріңізде Алладан қайтсын деп қана. Иә. Барлығыңызда табысты болыңыздар, жемісті болыңыздар. Осындай аталар қолдап жүрсін бәріңізді. Әумин. Бәрі қабыл болсын енді. Сау болыңыз. Сау қабыл болсын. Иманды болсын, жилеп жилеп жата берсін бізді аталарымыз. Әр уақыттар риза болсын сіздерге. Еңбектеріңіз Алладан қайтсын, осындай қызметтеріңіз үшін. Аман болайық, дені сау болсын. Ел аман жұртымыз болсын. Өзіңіз тасып бітіңіз. Мен осы тұшылыптың тұрғыны Мұқанның баласы Абзал деген тілей тәуір бергенмін. Апам бар еді, апам сөйлесі. Базардың нағыз жиені осы. Менің нағашым Домбы деген кісі. Соның апасынан туған адамыз. Ассада қабыл болсын. Еңбектерің алдадан қайтсын. Әр уақытта атаның әруағы желеп жүре берсін. Жанияларың аманшылық болсын. Еліміз тыныш. Жан жағымыз бүтін болсын. Тек үлкенде қазақта мақал бар ғой, бір тірі жібімей өлі жібімей тірі байымайды деген. Сол ата бабалар желеп жібере берсін. Жан жақтан туыс туған келіп жақсы лебіздерін сіздердің ыстық ықыластарын сіздердің істеп жатқан қызметтеріңізге тілектерін білдіріп, жақсы сіздерге жақсы ниеттер тілесін, табыс, еңбек, жанияның сыйластығын, тек аманшылықта жақсылық күндерде кездесе берейік, аман болыңыздар. Аталардың асына жиналған халайық бүгінгі мынау ас беру қабыл болсын. Нағашымыздың үйі екен, бірақ Ақшы құр ауылының атынан тұрбат екен. Сосын дәм татып жатырмыз, келіндер керемет өздерінің нелерін жасап жатыр, қызметтерін. Ас қабыл болсын, ден сау болсын, ел аман болсын, аталар жебеп желіп жата берсін.